Ел күткен ерекше кеш. Атамекен камералық хорының «Бір жан, бір дем, бір әуен» атты алғашқы концерті өтті. Ерекше бағыттағы кеш лық тола залдағы көрерменнің көңілінен шықты. Аталмыш камералық хор 2021 жылы жастар шығармашылығы орталығы Атамекен өнер ордасының жанынан құрылды. Құрамында кәсіби әнші солистер және музыкалық театр актерлері бар. Бүгінгі концерт ұжым үшін маңызды болмақ, өйткені бұл камералық хордың алғашқы есептік концерті. Отчетный концерт. Бүгін біз Атамекен камералық хоры алғашқы есептік концертімізді беріп отырмыз. Осы 3 жыл ішінде бірнеше жерде өз нөмірімізді қойдық. Көрермен жыл қабылдап жатыр. Қуаныштымыз. Әлі талай биік белесті бағындырамыз. Атамекен камералық хорының есеп беру концерті өткелі жатыр. Репертуарда қазақша, орысша және шетелше ән шырқалады. Құрылғанына 3 жыл болса да, хор ұжымы қаламызда көптеген мәдени көпшілік шаралардың сәнін кіргізіп жүр. Камералық хор Ғазиза Жұбанова атындағы Ақтөбе облыстық филармониясының ұйымдастыруымен өткен Жұбановтар әуені 2022 халықаралық хор музыкасы фестивалінде дипломант атағына ие болды. Бүгінгі бағдарламада хор репертуарында енген отандық шетелдік композиторлардың шығармалары көрерменнің көңілінен шықты. Бүгінгі камералық концертке отбасымызбен келдік. Осындай концерттерді көбірек болғаны бізге жақсы. Рухани байлып, сергіп қаламыз. Балалардың дамуына, ой өрісін айналан тануына жақсы көмектеседі дейді. Жай әншейін концерттерден көру осындай камералық оркестр сияқты әртүрлі симфонияларды тыңдап уақыт өткізген пайдалы деп ойлаймын. Халық әндерінен бастап классикалық шығармаларды қамтыған концерттік бағдарлама қанықты, мазмұнды шықты. Мұндай жанрдағы әндер мен әуендерді күнде ести бермейтіндіктен тыңдаушылар да ерекше әсерде болды. Айдос Ашкенов, Марлен Искалиев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.